Сәлем, достар! Мен мынау екінші серия, мынау платформаның екінші серия. Маған ой, маған жительдер өткен серияда мынау платформада, ну, платформада, ну, жоқ, жоқ, олар маған платформаны мынау ну, мынау обезвредить біріншіден айтты. Ал содан кейін олар вот это големдерді освободить ет деп айтқан. Мен оларды түсіндім. Кажется, големдер ана жерде, қараңдар, ана жерде. Мен былай деп мен былай ойлаймын, ана жерде, ең соңында, өйткені ана жерде, ну, үлкен проход, как будто үй бар. Сол үшін мен как то оларды спасать ету керекпін қазір. Ой, мына жерде өте көп мынау разбойник бар екен. Сол үшін мен мына жерге сразу, мына жерде где то платформамен істейінші или оларға сразу көтерілейін. Да, оларға сразу көтерілейін. Ей, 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 мен, о, күшті істедім мынау сальтоны. Ну, сальто емес, бір күшті нәрсені істедім. Ой, менде блоктар жоқ. Қазір мен оларға маған біріншіден кішкене тамақ жеу керек. Былай, жоқ, былай жейік тамақты және мына жерге големді қояйық, өзіміздің големді қояйық. Давай, голем, оларға нападать ет. Да, хорошо. Мен енді жоғары көтерілейін. Фу. Ай, олар големді өлтірген. Жарайды, спасибо, что көмектестің маған, голем, за это хотя бы. Блин, ана жерде қазір мынау слаймовый блокпен көтерілейік. Ал сосын мен оларды қалай освободить етемін? А, мен түсіндім. Қазір мен, ну, как то маған освободить керек, бірақ мен білмеймін. Давай, біріншіден маған ең жоғарыға көтерілу керек. О, уже көтерілдім. Қазір мына жерге мынау блоктарды қояйық. О, мына жерде шынында да големдер бар. О, мына жерде тағы көп. Ой, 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 мына жерде тоже, оказывается, мына жерде мынандай мынау бар екен разбойниктар. Олар мынау крепостьті жительден алып қойды. Фу, қазір, ей, жительде, қазір мен мына жерде, ой, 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 кешір, кешір, кешір. Қазір оларды өлтірші маған, бірақ лақтырма. Ей, маған тиме, маған тимейсің бе сенімен? Не, ей, оларды өлтір, өлтір оларды. Мен қазір сендерге көмектесемін. Мә, мә сендерге, мә. Ой, ой, мына жерде, о, мына жерде какой то испытание бар екен. Ей, мә сендер. Қазір топормен өлтірейік просто. Қараңдар, мына жерде барлық испытание, как будто олар өте көп испытание жасаған мына жерде, кажется. Қазір мына жерде барлық TNT-ні освободить. Ой, ой, кешіріңдер. Ой, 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 сен не істедің? Ой, блин, мынау големдер вообще мені түсінбей жатыр олар. Мен оларға помочь десем, олар мені өлтіріп жатыр. Қазір кішкене мына жерге енді бір платформаны істеу керек или, блин, жоқ, мен давай, мен біріншіден давайте мынау мынау TNT-ден мынау штуканы обезвредить етейін. Ал сосын, ну, освободить етейін. Ну, мына жерде барлық территория бұл ағаш, сол үшін маған жеңіл болмайды. О, вот мына жерде мынандай штукалар бар екен. Слаймовый блок. Оларды мен оларды сындырып, содан кейін сол блоктармен көтерілейін. Давай, почти көтерілдім, почти көтерілдім. Қазір былай істейік. Да, наконец то. Не, не, нет, бұл мен қалай, мен просто нубик сияқты құлаған. Опять сол жерге мынау жасау керек платформа. Наконец-то, почти, почти мен істедім, почти, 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 почти. Тағы кішкене блок, и все. Сендер енді енді тимеңдер, големдер. Енді тимеңдер, а то өлтіресіңдер мені. Тимекші болмаңдар. Мен қазір бомбаларды освободить, енді освободить как-то етейін. Ой, мына жерде нереально көп мынандай охотник, ой, разбойник бар екен. Нереально көп және нереально көп TNT бар екен. Ой, ой, ой! Мынау разбойникті как-то өлтіру керек. Ей, ей! Ей, кетші мына жерден, кет! Ол мені өлтіруге қазір ана өте, өте жақын болған. Ей, кетші мына жерден, разбойник! Блин, мені өлтірген. Ах, мені өлтірген. Сол разбойниктар мені өлтірген. Блин, жадилалар. Мен қазір оларға келіп, оларды өлтір, оларға мынау наказание істейін. Мынау олардың мынау грядканы ломать етейін. Мә сендерге, мә сендерге. Өзіме алып кетемін бәрін. Өзіме. Бұл менің енді грядкам. Мен растоптать етейін мынау грядканы. Растоптать етейін. Вот сендерге. Мын бұлай сендерге. Бұлай. Бұлай сендерге. Растоптать етейін мынау грядканы. Қазір мен барлық блоктарды сындырамын. Вот сендерге. Маған тимекші болмаңдар енді. Мә сендерге. Вот еще былай сындырамын. Қазір мынау үйді де сындырамын. Все. Ей. Че, мынау саған ұнайды ма? Мына сен. Ой. Мен сендердің барлық малды құртамын. О, уже мынау мал жоқ, бұны мен құртпадым. Ана жерде, кажется, мен ана жерде өзі босатып кетті мынау штука. Ой, мен сендерді өлтіремін. Жоқ, мен сені емес. Мен сені емес. Блин, мына жерден кетші. Жарайды. Ой, ой, ол маған келе жатыр. Ол маған келе жатыр. Капец. Надо как-то спасаться керек. Қазір мен деревоға залезать етейін. Вот. Все. Мына жерде мен қалайын. Фу. Мен барлық мал мынау огородтарды жеп қоямын. Разбросать етемін. Вот, ну, былай, былай, былай. Мен жеп қоямын бәрін. Мен разбросать етемін. Вот сендерге. Мен барлықты құртамын сендердің. Вот. Мынаны құртамын мен сендердің. Вот, түсіндіңдер ме? Түсіндіңдер ме? Енді, ой, дұрыс емес мен айттым. Поняли енді. Вот. Мен сен, вот, жеңдер мынау грязный картошканы өздерің. Пшеницаны жеңдер. Вот. Вот, мен барлықты құртамын. Мә саған. Мә сендерге. Мә сендерге. Ой, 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 мына жерде мынау площадка, нет! Мынау динамит взорваться етіп тұр. Нет! Мен жительдердің указанияны істеген жоқпын. Блин. Мен не істедім? Кажется, олар разозлиться етті. Сол үшін олар сразу бірден мынаны запускать етті. Блин. Енді мен мына жерде тұрмаймын. Енді басқа жерге апарамын мен. Жоқ, мына үйді мен брошу. Басқа жерге апарады. Хоть кішкене ғана қалды ма? Ну да. Мынау кішкене де. Ой, мынау өте кішкене қалды. Все. Мені жительдер енді наказание маған істейді. Мен олардың постройкамен не істегенмін. Жарайды. Мынамен мен аяқтаймын. Қарағандарыңызға рахмет, сау болыңдар.